Ассаламу алейкум, армысыздар. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Теміртау қаласының Ақтау кентіндегі мектеп оқушыларының төбелесі пышақтасумен тынған. Жұрттың жағасын ұстатқан жағдай туралы бірер сәттерден кейін. Еліміз бойынша жыл сайын 5000-ға жуық кәмелетке толмаған қыздар жүкті болып қалатын көрінеді. Тағдыр тауқыметін тартқан жас қыздар жайлы тілші толығырақ тарқатады. Бүгін қала күні. Қазыналы Қарағандының қала статусын алғанына 82 жыл толуына арналған арнайы бейнематериал бүгінгі топтамада. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Жыл сайын 5000-ға жуық кәмелеттік жасқа толмаған қыздарымыз жүкті болып, тағдыр тауқыметін кешетін көрінеді. Оларды туған ата-анасы да елемей, құрсақтағы баламен бейжай күйге тап болғандары да жиі кездеседі. Кәмелет жасына жетпей, жастайынан жүкті болып қалған қыздардың тағдыры жайында келесі сюжетте. Бүгінгі күні кәмелет жасына жетпеген аналардың жайы қоғамдағы өте маңызды мәселелердің бірі болып отыр. Статистика мәліметтеріне сенсек, әлемде жыл сайын 15 миллион қыз ана атанады. Ал еліміз бойынша 2015 жылдың 1 шілдесіне сәйкес 15 жастан 18 жас аралығында 2420 кәмелетке толмаған ана тіркелген. Тіпті мұндай жағдайға душар болған бойжеткендердің 70% түсік тастауға дейін барады. Ерте ана атанғандар біздің қаламызда да кездеседі. Дәрігерлер мұндай жағдайда қыздарға тиісті кеңестерін беріп, оларға берілетін тәрбиенің ата-ана тарапынан мардымсыз екендігін айтып отыр. Ерте кезде жүкті болып қалу жағдай кездеседі. Оған себептер өте көп. Түрлі жағдайларға байланысты болады. Бізде негізі жыныстық тәрбие деген жоқ. Ата-аналар олардың алдағы өмірлері туралы сөйлеспейді. Қаламызда ерте жүкті болып қалған қыздарға көмек көрсететін орталық бар. Аналар үйі күйзеліс орталығы 2014 жылы құрылған. Ашылғанына небәрі 2 жылдан астам уақыт болса да, мұнда келетін жалғызілікті аналардың саны көп. Бүгінде мұнда кәмелет жасына толып, түрлі қиыншылыққа тап болған 14 бала ана бар. Қазір оларға тиісті заңдық, психологиялық, медициналық қолдау көрсетіліп келеді. Тіпті үй жайсыз, жұмысы жоқ аналарға мұнда түрлі кәсіпті үйретіп шығаратын көрінеді. Кәсіпкерлердің демеушілігімен жұмыс жасап отырған орталық, алайда 1,5 жасқа дейінгі сәбиі бар аналарға ғана қолдау көрсетіп шығаруға мәжбүр. Ана баласымен бұл үйде сәбидің 1,5 жасқа толғанға дейін тұралады. Бұл жерде аналарға бірінші кәсіп ретінде тігінші мамандығы үйретіледі. Компьютерлік сыныпта дайындалған. Бала ер жеткен сайын ана да мемлекет тарапынан берілетін жәрдемақыны ұқыптап жинап ұстайды. Сөйтіп өз өмірлерін сүреді. Кәмелет жасына толмағандардың қапыда жүкті болып қалу себебі жауапсыздық пен жастық желіктің әсерінен болған жағдайлар жиі орын алады. Ал зорлық жасаған мейірімсіз әке міндетті түрде заң алдында қылмыстық жазаға тартылатынын ұмытпауы тиіс. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Саламатты Қазақстан бағдарламасы жүзеге асырылғалы бері облыс бойынша туберкулезбен ауыратындардың саны 21%, ал өлім жетім 32,5%-ға дейін азайған. Бұл туралы облыстық әкімшілікте өткен жиында денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев мәлімдеді. Өткен жылды жақсы көрсеткіштермен аяқтадық деген аймағымыздың бас дәрігері әлі де болса сала бойынша шешімін таппай жатқан мәселелердің бар екендігін жасырмады. Туберкулезге қарсы күрес жөніндегі кешенді жоспардың өткен жылғы қорытындысы аурудың тек 20%-ға ғана азайғандығын көрсетеді. Құрт ауруынан көз жұматындардың 80%-ын, оның күрделі түрмен ауыратындар құраса, 30%-ы бұрынғы сотталушылардың еншісінде қалып отыр. Облысымыздың денсаулық сақтау басқармасы жергілікті бюджет есебінен былтырғы жылы тағы да бірнеше жылжымалы флюорографиялық құрылғылары бар көлік сатып алған. 2014 жылмен салыстырған кезде 2015 жылы туберкулезбен ауыратындардың саны және оның түрлері айтарлықтай азайған. Бұл халықты профилактикалық тексеру нәтижесінің артқанын көрсетеді. 2015 жылы облысымыз бойынша аурудың алдын алу шараларын жүргізу кезінде 780 мың адам тексерілуден өткен. Кешенді жоспар 99%-ға орындалды, дейді мамандар. Соңғы 2 жыл ішінде жергілікті тұрғындарды флюорографиялық бақылаудан өткізу көрсеткіші 150 мың адамға артқан. Біз бұл мәселеге қатысты жұмыстарды тоқтатпауымыз қажет. Ауру 20%-ға азайды десек те, бұл өте аз көрсеткіш. Алдағы жылы дертке шалдығушылардың санын азайту үшін барлық қолдан келген шараларды жасауымыз керек.
Алайда емнен қашқақтайтындар да жоқ емес. Өткен жылы 97 науқас дәрігер көмегіне жүгінуден бас тартқан. Ішкі істер органдарының араласуымен ғана 27 адам емдеуді қайтадан бастаса, 60 адам қазір іздестірілуде. Олардың ішінде құрт ауруының ашық түрдегі формасымен ауыратындар да бар көрінеді. Басым бөлігі тұрақты мекен жайы жоқ жандар. Облыс әкімі денсаулық сақтау басқармасының басшысына облыстық ішкі істер департаментімен бірлесіп жұмыс жасауға шақырды. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші қараған. Бүгін қала күні. Осыдан 82 жыл бұрын 100 мың тұрғыны бар кенішті мекенге қала статусы берілген болатын. Кенішілер шаһар атанған сүйікті қаламыздың кескін келбеті мен тыныс тіршілігі бүгін айтарлықтай өзгерген. Сәулетті тұрғын үйлер, әсем ғимараттар бой көтерді. Ғасырға жуық тарихы бар Қарағанды туралы тілші материалында. Қарағанды көмірін ең алғаш рет 1833 жылы 10 жастағы қойшы бала Аппақ Байжанов тапқан. Қойшы бала көмір тапқаннан кейінгі арада өткен бір ғасырға жуық уақыттан кейін бұл жерде тіршілік жанданып, кеншілер ортасына қала статусы берілді. Қарағанды қаласының алғашқы сызбасы 1930 жылдары жасалынып, алайда 1960 жылдарда тұрғындардың көбеюіне байланысты қаланы кеңейту қажеттілігі туындады. Содан бастап қалада панельді үйлердің дәуірі басталды. Осылайша Қарағанды сәулетті тұрғын үйлермен ерекшеленді. Халықтың басым көпшілігі кеншілер болғандықтан, бүгінде қала кеншілер астанасы деп аталынады. Әлемге танымал болған қаралтын Қарағандының атын осылайша жаһанға паш етті. Жастары Қарағандыны әнге қосып шырқаса, қариялар туған өлкелерде шумақтарын арнауда. Қарағанды менің сүйікті екінші астанам, шаршап келсем жайлы қоныс баспанам, гүлдене бер, гүлдене бер көркейіп, өлең жазсам әнге қосып тастаман. Қала құрдасы Әли Ақсақалдың айтуынша шаһарымыз күннен күнге гүлденуде. Сүйікті қаламыздың әр кезеңдегі дамуына куә болған қария бізге ағынан жарылды. Мен осы Қарағанды қаласымен бірге жасасып келгендеймін. Мұның алғашқы құрылыстар жүріп жатқанын білемін. Осыдан 50 жылдан астам бұрын мына үк жақ жоқ болатынды, Дани парк деп ататынды болды. Ауылдың үй сияқты деп. Ал енді Қарағанды бүгінгі күн Қарағандыны танымастай өзгерді. Мен Қарағандыны екінші астанам деп есептеймін. Мұнда неше түрлі зәулім ғимараттар салынып жатыр. Спорт комплекс, спорт кешендері салынып жатыр мінекей. Атаға әлемге әйгілі. Қарағанды бүгінде әртүрлі ұлт пен ұлыс өкілдерінің тұрағы, қаланың негізгі өндірісі көмір. Сонымен қатар өңірде орта және шағын бизнес қатар дамуда. Шаһар еліміздің өндірісті мәдени және ғылыми орталығы, экономикалық және саяси тірегі. Сондай-ақ Қарағанды арена, Сәкен Сейфуллин атындағы драма театры қалаға көрік беріп тұр. Мамандардың айтуы бойынша алдағы уақытта халықтың көбеюіне байланысты қаланың орталығы оның оңтүстік шығыс ауданына қарай ойыспақ. 2004 жылы өзінің 70 жылдық мерейтойын кенді аймақ 420 мың тұрғынмен қарсы алса, 2014 жылы 80 жылдық мерейтойын 500 мыңға жуық адаммен қарсы алды. Қарағанды туралы ақпарат өте көп, оны тіпті айтып тауысу мүмкін емес, дейді мұрағат директоры Жаңагүл Тұрсынова. Қарағанды облыстық мемлекеттік мұрағаты 2010 жылы Қарағанды қаласының көшелері туралы мынандай жинақ шығарды. Онда көше атауларының бұрынғы және кейінгі аттары жазылған. Бұл кітаптан сіздер өздеріңізге талай қызықты ақпараттар табасыз. Қарағанды көмірдің ғана емес алыптардың ордасы, Сарыарқаның дәл төсінде орналасқан орталық аймақтан небір дүлдүлдер мен бұлбұлдар шыққан. Алталашқа аты танымал Әлихан Бөкейханов, күміс көмей әнші Күләш Бәйсейітова, ғарышкер Тоқтар Әубәкіров, былғары қолғап шеберлері қазақтың туын биікке көтеріп жүрген намысқой ұлдары Геннадий Головкин мен Серік Сәпиев те арқаның тумалары. Қарағанды қаласы бүгінгі күнге дейін өсіп өркендеп келеді. Оның жыл сайынғы жақсаруы да қала тұрғындарының өз қолында. Меруерт Балкиева, Рүстем Беков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымыз жалғастыратын боламыз. Бірінші Қарағанды арнасы қосулы болсын ағайын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымыз жалғастырамыз. Қазақ елінде көптеген этностар бір шаңырақ астында ынтымақты күйде тұрып жатыр. Ел ішіндегі бірлік пен қоғамдық келісім мемлекет дамуына да ықпал жасамақ. Алдымызда болатын сайлауда да әрбір қазақстандықтың көпшіліктің белсенділігі халық тағдырын шешетін депутаттарды таңдауға жол ашады.
облыстық Нұр Отан партиясы филиалының баспасөз хатшысы Азамат Сүлейменов партия жиынында түрлі мәселелер қаралатынын айтады. Бүгінде экономикалық дағдарыс болып жатқанмен, дер кезінде тиісті шара қолданса, бәрі де қалпына келтірілмек. Елімізде ұлт жоспары бекітілген, енді осы қабылданған бағдарлама бойынша елдің қамы үшін кім жанын салып жұмыс істейді, сол халық қалаулысы болуы тиіс. Біз кезектен тыс сайлауды уақыт өткізбей жедел әрі өз деңгейінде өтсе деп ойлаймыз. Себебі елімізде болып жатқан дағдарыстан шығу үшін белсенді халыққа жақын депутаттар керек. Ол депутаттарды халық пен партиялар дұрыс таңдайды деген үміттемін. Оқыс оқиға Ақтау кентінде мектеп оқушыларының төбелесі пышақтасумен тынған. Нәтижесінде 9-шы сыныптың оқушысы жан сақтау бөлімінен бірақ шықты. Қанды төбелесте зардап шеккен Шымберген Сыдық бүгінде аурухана төсегіне таңылған. Ақ халаттылар жасөспірімнің жағдайы қалыпты екендігін айтады. Теміртау қалалық білім бөлімінің мәліметінше жасөспірімдер арасында болған дау-дамай демалыс күні мектептен тыс жерде орын алған. Қазір кезекті жанжалдың алдын алу үшін мектеп тәрбиеленушілеріне тиісті іс-шаралар жүргізілген. Ал төбелестің шығу себебі мен істің ақ-қарасын тәртіп сақшылары анықтамақ. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 112-ші бабы 1-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде. Қаламыздағы тұрғын үйлердің бірінен өрт шықты. Тілсіз жау Ерубаев көшесіндегі 3 қабатты ғимараттың 2-ші қабатындағы пәтерлерінің бірінен тұтанған. Ресми емес ақпараттарға сенсек, алдымен кітаптар жана бастаған. Жалын жарты сағат ішінде ауыздықталды. Оқиға орнында 2 бірлікті арнайы техника және жедел жәрдем қызметі мен Әлемгаз мамандары жұмыс жасады. Әзірге өрттің шығу себебі анықталған жоқ. Тұрғындар да оттың қайдан және қалай шыққанын байқамай қалған. Абырой болғанда апаттан зардап шеккендер жоқ. Барлық тұрғындар баспаналарынан дер кезінде қауіпсіз жерге шығарылған. Өртті сөндіруге жеке құрамнан 16 адам мен 4 бірлік техника атсалысты. Зардап шеккендер мен мерт болғандар жоқ. Қазіргі уақытта өрттің шығу себебі мен шығыны анықталуда. Тақырыбымызды жалғастырамыз. Өткен жылы облысымыз бойынша сауда орындарында 75 өрт оқиғасы тіркелген. Бұл 2014 жылмен салыстырғанда 21%-ға артық. Өрт қаупі ағымдағы жылдың қаңтар айында азайған жоқ. Жыл басынан бері бір айдың өзінде 3 сауда орнында тілсіз жау тұтанған. Тілші толықтырсын. Сауда орындарында тіркелген өрттер қауіпсіздік шараларын сақтамағаннан орын алады. Бүгін төтенше жағдайлар департаментінің мамандары үлкен сауда орындарының басшылары мен сауда орындарын жалғалушы кәсіпкерлердің басын қосып, үгіт-насихат шараларын жүргізді. Өрт сөндіру қызметкерлері тілсіз жаудың алдын алу, оны болдырмауға қатысты ережелермен бөлісті. Бірінші мақсатымыз ол сауда үйлерінде өрт қауіпсіздік ережелерін сақтау бойынша сондай дөңгелек үстел өткізіп жатырмыз. Өткен жылы еліміз бойынша 100-ге тарта қоғамдық орында өрт фактісі орын алған. Мысалға жаңа жыл қарсаңда қаламыздағы Абсолют сауда үйінің 200 шаршы метрін жалын шарпыған. Бұл ғимараттан азаматтық қорғаныс қызметкерлері 73 адамды құтқарып, 257-сін сыртқа шығарған. Так Сатпаеве мебельном магазине произошло горение мебели в торговом зале на площади 6 квадратных метров. В городе Караганде по улице Зональная 75 торговый дом Саркыт произошло горение бутика штор. Площадь пожара 2 квадратных метра. 5 марта 2015 года в городе Караганде по улице Молокова 119 произошел пожар в складе торгового дома Самал. Площадь пожара составила 10 квадратных метров. Дөңгелек үстелге шаһарымыздағы ірі сауда орындарының өкілдері қатысты. Бүгінгі күні Қарағандыда 48 нысан арнайы тексерістен өткен. Олардың ішінде әкімшілік бақылауды сақтамау бойынша 230 заң бұзушылық орын алған. Мұнымен қоса жиында автоматтандырылған сигналдарды қолдану, ғимараттардағы дауыс ұлғайтқыштар және өрт орын алған жағдайда кезекшілердің жедел қимылдау мәселелері де талқыланды. Нұрлат Қонысбай, Төлеген Рашидов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мирас қоғамдық кеңесі биылғы жылғы алғашқы отырыстарын өткізді. Аймағымызда спорт, мәдениет пен білім салаларындағы мәселелерді көтеру мақсатында құрылған ұйымның бүгінгі таңда 30-ға жуық мүшесі бар. Жиында облыстық ассамблея хатшысы Ерлан Құсайын өткен жыл атқарылған жұмыс бойынша есеп беріп, өз ұсыныстарын жеткізді. 2015 жылы Ұлы Дала экспедициясы, Тәттімбеттің 200 жылдығы, Қазақ хандығының 550 жылдығы басқа да шаралардың жоғары деңгейде өтуіне қоғамдық кеңес белсене атсалысты. Өткен жылдары ақпарат, білім, мәдениет саласындағы біраз мәселелер қозғалғанмен әлі түйінді түйткілдер жетерлік, соның бәрі ағымдағы жылдың жоспарына енгізілмек.
2016 жылы бізде енді өздеріңізге белгілі осы мәдениет, өнер және басқа да салаларда үлкен қордаланып қалған әлі сұрақтардың шешілгенінен шешілмегендері көп. Сондықтан да біз міне осы мемлекеттік органдарға және осы мәселелерді көтеретін органдармен арасындағы байланыстыға да түсіріп, содан кейін халықтың ойында жүрген, олардың тілегінде жүрген мәселелерді шешіп бергіміз келіп отыр. Отырыста баяндама жасаған облыстық ассамблеяның хатшысы Ерлан Құсайын көпшілікке тың ұсыныс тастады. Атап айтқанда, Ұлы дала елі жобасының логотипіне байқау жариялау керек. Алтын адам, Байқоңыр ғарыш айлағы сияқты ұлттық брендтердің топтамасы шығарылса, туризмді дамыту мақсатында инфрақұрылымның тұжырымдамасы жасалып, әлемнің жетекші елдерінің тілдерінде қысқа метражды фильмдер түсірілуі тиіс. Сонымен қатар ұлттық спорт ойындарында кеңінен насихаттау қажеттігі айтылды. Осы Ұлы дала елі жобасы аясында біздің қазақ елінің аузымен орап орған орта ауызды орақ тілді ақындары мен шешендерінің, хандары мен билерінің айтқан дұлағат сөздерінің бір топтамасын, кітаптар топтамасын шығарды. Нұрлан Дулатбек ұйымшылеріне биылғы жылы ЮНЕСКО көлемінде аталып өтетін Әлихан Бөкейханның да мерейтойына атсалысу қажеттігін ескертті. Ағымдағы жылы түрлі шаралар облыс деңгейінде де өткізілмек. Осы атқарылатын жұмыстардың барлығы да зиялы қауымның белсенділігіне байланысты, дейді кеңес төрағасы. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында облыстық тарихи өлкетану мұражайы сүйікті қаламыздың туған күніне орай өндірісі өркендеген көмірлі өлке атты көрме ұйымдастырды. Онда шаһарымыздың ескі фотосуреттері мен тарихи экспонаттар қойылған. Құнды құжаттардың бірқатары облыстық мұрағат қорынан алынған. Сарыарқа өңірінің бай тарихы мен мәдениеті ежелден қалыптасқан. Оған қоса өндірісті өлке еліміздің экономикасы мен индустриясына қосқан үлесі зор. Көрмеге соғыс кезіндегі фотосуреттер мен тарихи экспонаттар қойылған. Сонымен қатар ескі Қарағандының бұрынғы көшелері, ғимараттары мен көпқабатты үйлерінің естеліктері де мұражайда орын тепкен. Алдарыңыздағы көрмеде біздің қаламыздың, облысымыздың сол кездегі құрылғаннан бастап қысқаша тарихы, сол кезде біздің мынау кәсіпкерлердің өндіріс орындарынан алған жәдігерлеріміз қысқаша көруге болады. Қарағанды облыстық мемлекеттік мұрағатында 1700 қор бар. Мұнда 700 мыңнан аса құжаттар сақталған. Мұрағатта 1936 жылы облыс құрылғаннан бергі деректер жинақталған. Онда фото, аудио, видеолар бар. Ертедегі көшелер жайындағы мәліметтер, Қарағандының барлық қажетті толық деректері мұрағат қорында тұр. Ол құжаттардың бәрі, былай айтқанда, бүгінгі күні өз өлке танушыларға, ізденушілерге, өз елінің тарихымен терең зерттеушілерге Қарағанды облысы мемлекеттік мұрағатының есігі әрдайым ашық. Келіп сол құжаттармен танысуларыңызға болады. 1932 жылы наурыздың 10-ында Қарағанды өңірінің орталығы Петропавл болып бекітілген. 1936 жылы шілденің 29-ында өз алдына Қарағанды облысы ашылды. Содан бері облысымыз өркендеп даму үстінде. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 1-ші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен кездескенше.